сәлеметсіздермен бүгінгі сандық сипаттама есептерін талдайық. Бірінші есеп. Рим цифрындағы есеп сандарды салыстыру керек. А жауабында да, Б жауабында да, екеуіне де С қосылып тұрғандықтан, біз оны қарастырмаймыз. Тек қана бірінші санға қараймыз. Бұл бізде 21 деген санды білдіреді. Екінші Б жауабында 19 деген санды білдіреді. 21 мен 19-ды салыстыратын болсақ, 21 үлкенірек. Екінші есеп, айнымалылардың санын табыңыз. Айнымалы дегеніміз әріп түрінде берілетін, кез келген шаманы қабылдай алатын шаман айтады. А жауабында алдымен жақшаны ашу керек. Жақшаны ашатын болсақ, жақшаның сыртында минус болғандықтан, ішіндегі таңбалардың барлығы не істейді? Қарама-қарсы таңбаға ауысады. Енді ұқсас мүшелерді біріктіреміз. Ұқсас мүшелер бұнда x. Минус x пен плюс x жойылып кетеді де, тек қана 3 y қосу 2 y қалады. 5 y. Бұл жерде айнымалы тек қана y қана қалды. Дәл осылай B жауабын шығарамыз. Ол үшін алдымен жақша ашамыз. Жақша ашатын болсақ, минус 2x, минус 3y, минус 3y, минус 2x тең. Ұқсас шамалар ол бізде минус 2x пен минус 2x болады, минус 4x. Және минус 3y пен минус 3y болады, неше? Минус 6y. Бұл жерде біз екі айнымалы көріп тұрмыз, олар x және y. Сондықтан А жауабында бір ғана айнымалы, Б жауабында екі айнымалы болғандықтан есептің жауабы Б болады. Үшінші есепте бізге алдымен шарт берілген. А В-дан үлкен, В екіден үлкен сан болу керек. Енді біз қазір сан алып көреміз. В-ның орнына қоюға болатын ол бізде 3-ті көрейік. Себебі 3 екіден үлкен. А жауабындағы В-ның орнына 3-ті қоятын болсақ, 3 азайту 3 болады. Сіздер білесіздер, санды 0-ге бөлге болмайды. Ал мұнда 3-тен 3-ті азайтсақ 0 болады. Демек, бөлшектің бөлімі ешқашан 0-ге тең болға болмайды. Есептің жауабы Д. Төртінші есеп. 6000 килограммның 8-ден 3-ін табу керек. Сіздер өздеріңіз білесіздер, оны табу үшін 6000-ді көбейтеміз 8-ден 3-ке. Бұны шығарамыз. Одан кейін 6 тоннаны килограммға айналдырамыз. 1 тоннада 1000 килограмм екенін бар екенін ескеретін болсақ, 6 тоннада 6000 көбейтілген пайыз. Пайыздың бөліміне 100 жазамыз да, алымына 37,5. Осы екеуін шығаратын болсаңыздар, екі жақта да бірде сан шығады. Есептеп шығарып көріңіздер. Ол бізде екі жақта да 2250 шығады. Мұнда 0-дерін қысқартсақ, 60-ты 37,5-ке көбейтсеңіздер, тоже 2250 шығады. Екі жауап тең болғандықтан есептің дұрыс жауабы С. Бесінші есеп, сатылы бөлшек берілген. Сатылы бөлшектерде бізде математика пәнінен өттіңіздер. Ең төменнен бастаймыз. Сонда 1-ді 2-ден 1-ге бөлетін болсақ, 2-ден 1 саны айналып түседі. Сонда бұл есепте 1 бөлінген 2 болады. Мына 2-ден 1 мында айналып түскен кезде 1 мен 1 жойылып 2 қалады. Сонда 2-ден 1. 2-ден 1 үлкен ба, 2 үлкен ба? Әрине, дұрыс жауап В. Келесі 6-шы есепте бізде шеңбердің боялған бөліктерінің ауданын салыстыру керек. Екінші шеңбер теңдей бөлікке бөлінбегендіктен есептің дұрыс жауабы Д болады. Салыстыра алмаймыз. Келесі 7-шы есеп. А санының модулі С санынан артық. А жауабын шығаратын болсақ, С азайту А модульда. Бізде А минус 6-ға тең болса, модульдан қанша шығады? 6 шығады. С азайту 6. Ал мында С азайту А-ның орнына минус 6-ны қоятын болсақ, минус пен минус плюс болады да, С қосу 6 болады. Бұл жағдайда жауабы В. 8-ші есеп салыстыру. 4 көбейту 1000, 4 көбейту 10-ның 3 дәрежесі деген ол да 1000.
Сондықтан 4000, мұнда да 4000. Екінші қосылғышты қараймыз. 89-ді 10-ға көбейтсек 890, ал 8-ді 10-ның квадратына көбейтетін болсақ 800. 890 800-ден көп, сондықтан есептің дұрыс жауабы А. Келесі 9-шы есеп, тік төртбұрыштың периметрін табу керек бізге. Периметрін табу үшін формула қалай? Екі қабырғасын қосып, екіге көбейтеміз. Демек, 11 дециметрге 8 сантиметрді сантиметрге айналдырып қосамыз. Сосын екіге көбейтеміз. В жауабында да бізде 0,08 метрді сантиметрге айналдырып, сосын мынау қабырғасын тауып аламыз. Ол деген 4 сантиметр мен 7 сантиметрдің бір-біріне несі қосындысы. Демек 11 сантиметр. Бұл жерде де 11 сантиметрге 0,08 метрді сантиметрге айналдырып қосатын болсақ, периметрін табуға болады. Сегіз метрді сантиметрге айналдыру үшін жүзге көбейтеміз. Сонда ол бізде 8 сантиметрге тең. Сонда А жауабында 11 дециметр бұл ұзындығы, ал ені 8 сантиметр. В жауабында ұзындығы 11 сантиметр, ал ені 8 сантиметр. 11 дециметр мен 11 сантиметрді салыстыратын болсақ, дұрыс жауабы әрине А. 10-шы есеп, тағы да жақшаны ашу керек. Сонда жақша ашатын болсақ, x қосу 8, азайту 5, қосу y тең. X қосу y, 8-ден 5-ті азайтатын болсақ, 3 болады. Тағы да жақшаны ашамыз. X қосылған 4, қосылған 7, қосу y тең. X қосу y қосылған 7-ге 4-ті қоссақ, 11. Енді бізге x-ті y-ға қосқанда 27 болатынын білеміз. Мұнда да 27 болады. 27-ге 11-ді қоссақ, үлкенірек шама шығады. Есептің дұрыс жауабы V. Соңғы есеп, 11-ші есеп. Сандар тізбегінің бірінші және екінші мүшесінің қосындысын табыңыз. Алдымен бірінші мүшесін тауып алайық. Бірінші мүшесін табу үшін n-нің орнына 1 қоямыз. А жауабында 3n азайту 2. N-нің орнына 1 қоятын болсақ, 3 көбейтілген 1 азайту 2 тең 1 шығады. Ал екінші мүшесін табу үшін 2 қоямыз N-нің орнына. Сонда 3 көбейту 2 азайту 2 тең 4. Бізге осы екі мүшесінің қосындысын табу керек. Демек, 1 қосу 4 тең 5. Осылай Б жауабын шығарамыз. Ол жерде 2n плюс 1. Демек, бірінші мүшесін табу үшін n-нің орнына неше қоямыз? 1 қоямыз, е? Демек, 2 көбейту 1 қосу 1 тен 3. Екінші мүшесін табу үшін енді 2 қоямыз n-нің орнына. 2 көбейту 2 қосу 1 тен 5. Екеуін қосындысын табамыз. 8 болады. Жауабы 5, немесе 8. 8 5-тен үлкенірек. Сол үшін есептің дұрыс жауабы V.